Әртістер, ақ ойындарда қызмет жасайтын әлемнің түкпір-түкпірінен келген бақ өкілдеріне барлық мүмкіндіктер жасалған ба деген сұраққа бүгін жауап берейік. Біз Бейжіңдегі халықаралық медиа орталықтың тыныс-тіршілігімен сіздерді таныстырдық. Ал ашық аспан астындағы өтетін жарыстар дәл осы Джанзеку қаласында жалауын желбіреткен. Енді дәл осы қалада орналасқан бірнеше мың шаршы метрді құрайтын медиа орталықтың тыныс-тіршілігімен танысып көрейік. Ең әуелде бұл жерде медиа орталық бірнеше аймаққа бөлінген. Өздеріңіз көрдіңіздер. Орталық бөлігінде бұл ақ ойындардың бойтұмарлары орын тепкен. Енді сіз кірген бойда бірінші көзіңізге түсетін ол әрине ақпараттық аймақ. Бұл жерде сіз баратын жарыстың кестесі, қандай автобус дәл осы жарысқа қатынайды. Барлық сұрақтарды осы жерден сұрап алуыңызға болады. Сонымен қоса автобустардың кестелері де белгіленген. Таулы аймаққа баратын, шаңғы жарысына баратын, тоғырдан секіру жарысына баратын автобустардың барлығын тізімі белгіленген. Енді келесі аймақ әсіресе тілшілер үшін жанына жақын. 5-10 сағат көлемінде бәсекен тамашалап шаршаған кезде дәл осы массаж креслолары. Көріп тұрсыздар, дәл қазіргі сәтте бос орын жоқ. Шаршап келген азаматтар денелеріне қан жүгіртіп біраз тынығып алу үшін дәл осы жерде бір 10-15 минут көлемінде бой жазып демалып алады. Енді келесі аймаққа ауысайық. Бұл жерде тағы бір халықаралық компаниялар, халықаралық мекемелердің де офистері бой көтерген. Қарныңыз ашып, даладан тоңып келген жағдайда арнайы фудкорт, тамақтанатын аймақ бар. Бұл жерде тілшілерге 24 сағат көлемінде дәл осындай фудкорт аймақтар жұмыс істейді. Қалаған уақытыңызды 24 сағат бойы міне Қытайдың дәстүрлі осындай тағамдары тез әзірленеді 5 минут көлемінде. Сонымен қоса жеміс-жидектер мен алмалар да тегін таратылады. Еріксіз алма еске түседі. Енді келесі аймақ, біз материалдарды түсіріп жарыстан оралған сәтте біз жасалған жаңағы дайын өнімді елдерге қалай жібереміз, материалдар қай жерде жазылады, сұхбаттар қай жерде өңделеді деген сұраққа жауап берейік. Біз енді келесі аймаққа ауысамыз. Бұл Newsroom немесе тілшілерге жұмыс істеуге арналған ең үлкен ғимараттардың бірі. Шамамен 25-30 метрде енді жүріп өтуімізге тура келеді. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, бұл дәліздің әр бұрышында Бейжің 2022, демек дәл осы ойындарға арналып безендірілген. Сонымен қоса көріп тұрсыздар, 24 сағат бойы сақтық шаралары міндетті түрде ескеріледі. Антисептиктер әр бұрышта орналасқан. Сонымен қоса Қытай тілімен қоса ағылшын тілінде әрбір бөлменің атауы, әрбір және кеңсенің атауы жазылған. Сонымен қоса тағы бір ақпараттық аймақ бар. Бұл жерде сіз жарысқа байланысты сұрақтарды аласыз. Оның ішінде спортшылардың алғашқы тізімі, нәтижелер қандай болды. Әрбір бұрышта міне тілшілерге осындай тегін су таратылады. Енді біз өзіміз жұмыс істейтін аймақтың ішіне кіріп көрейік. Кіре берісте сіз міндетті түрде қолыңызды антисептикпен тазалайсыз. Сонымен міне бүкіл әлемнің жер шарына хабар дәл осы жерден таратылады. Әріптестеріміз қызу жұмыс үстінде. Беларусия мемлекетінен келген әріптестерімізді көріп тұрмыз. Сонымен қоса оңтүстік кореялық әріптестеріміз, не Франциядан келген. Сонымен қоса бұл жерде үйеңкі жапырақ елі Канададан келген тілшілер қызмет етуде. Ал егер сіз бәсекені тікелей эфирде тамашалаймын десеңіз, дәл осы кеңседе отырып ақпаратты жаза беруге болады. Әрбір бұрышта осындай үлкен теледидарлар орналасқан. Бұл жерде міне хоккей бәсекесі, келесі теледидарда мәнерлеп сырғанау бәсекесі тікелей эфирде тілшілердің назарына ұсынылады. Сонымен әріптестер, біз сіздерге таулардың етегінде орналасқан халықаралық медиа орталықтың қызметімен таныстыралық деген ойдамыз. Эфир сәтті өтсін.